Президенттік сайлау бұл жолы аса күрделі, аса қиын. Халықаралық жағдайлар шиеленіскен кезде, геосаяси ахуалдар батыс пен шығыстың арасындағы бір соншама бір алмағайып дәуірден өтіп отқан тұста, біз өзіміздің жаңа президентімізді сайладық, таңдап алдық. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев 82,5 дейтін пайызбен мәреге жетті. Бұл жай емес. Бұл қиын қыстаулы кезеңде өзінің жетекшілік, өзінің президенттік жағы қабілет қарымын халқына дәлелдей алған адамға, тұлғаға берген халықтың сенімі бұл. Жаңа президенттеріңіз құтты болсын ағайын. Еліміз бақуатты, қуатты мемлекетті дамыту үшін жаңа Қазақстанның ауыр жүгін иығына салып көтеруге, қайыспай көтеруге жасы екен дейміз.